Сізді өзіңіздің жұмысыңызда басқалардан ерекшелеп тұрған не бар мысалы? Бұрын Союздан келіп жатқан алюмин провод, ВВГ, НГ, ЛС тоқталып. Қысқаша тоқталып өтейік та, барынша айтайық болмаса. Бұл ең бірінші айтып кететін нәрсе, бұл кабельге ешқандай зиян тимейді. Бұл не үшін тасталды? Бізде бұл жерде мемплита болады. 3 слой пятерка мемплитадан. Эверест жобамыздың қазір құрылысы қарқынды жүруде. Дәл қазір бізде үстіңгі кровляға қатысты жұмыстары жүріп жатыр. Бірақ қазір көрсеткіміз келіп тұрған моменттер біздегі толық электромонтаж жұмыстарының цокольный қабаты бірінші қабатқа қатысты черновой этап аяқталып тұр. Біздің құрылыстың басында жүріп, осы частьті толық атқаратын Баймахан бауырымыз. Бәке? Уалейкум ассалам. Бәке, жалпы қалай болып жатыр құрылыс? Қай этаптамыз электрикаға қатысты, кабельдерге қатысты характеристика, жалпы жұмысқа бір қысқаша тоқталып өтейік та, барынша айтайық болмаса. Бізде қазір толыққанды подвал, бірінші этаждың черновой варианты бітіп тұр, электромонтаждау жұмыстары. Жақсы. Біз енді үстіңгі қабатты күтіп тұрмыз. Үстіңгі қабатта бізде кровлядан кейін өтеміз. Ал енді бізде гофраны пайдаланып жатырмыз бұл үйде. Гофраларымыз цветной, сары, қызыл, ақ, бұл үш түрлі нәрсеге пайдаланып жатырмыз бізде. Гофраның преимуществосы неде? Гофра пожаробезопасность, сақтайды кабельді, қорғайды оттан. Бізде кабельге де тоқталып өтсе, кабельдердің бәрі ВВГ, НГ, ЛС. Бұл НГ деген сөзіміз біздің не горючий болады, кабель өртенбейді жалпы. Жалпы, иә? Бұнау креплениелердің орнында бізде жалпы қалай жасалу керек еді, бізде? Бізде жалпы негізі бұған көбісі заводской хомут пайдаланады. Сол себепті біз ол заводской хомутты бір кабельді ғана қыстыруға болады да. Бізде алюминнен, бұрын Союздан келіп жатқан алюмин провод, осының ортасына хомут шуруптар қағып, осылай жасап жатырмыз. Бұл жерде бір 10 кабельді көріп тұрғандарыңызды алып кете беруге болады бір түзуде. Аның барлығы бізде қазір цокольный қабатқа түсіп, щитовойға барып жатыр, щитіміз тұрады. Щитовой астында жиналады. Вообще автоматикамыз сол астында қабатта жиналады. Жалпы қазір құрылыста бізде қалай бар, құрылыстың ішінде қазір жинап, реттеп емес, процесті бізде қалай бар, солай көрсетіп жатырмыз. Бұл жерде сіздерге қазір мынау қыстырып қойған дүниемізде емес, қазір патолог жақты жалпы жиналған дүниелерді көрсетсек, әдемі жақты ғана емес, процесс қалай болып жатыр, соның барлығын толық көрсетіп таныстырып жатырмыз жалпы. Ары қарай, бүйтіп патологқа қарайтын болсақ, қызықтың бәрі осы жерде басталып жатқан сияқты. Жалпы стандартный электрический часть жүріп жатқан үйлерде бұл дүниелерді көре бермейміз. Қазір бізде көріп жатқан кісілердің өзі ойлауы мүмкін, мыналар не істеп жатыр, ювелирный жұмыс, не деген сұлулық деген сияқты. Жалпы осыған да бір тоқталып өтейікші, мына каждый цветной болып тұрған біздің кабельдеріміздің әрқайсының қызметі, кетіп жатқан каналдар, креплениелері, неден клипсы деп жатсыз ғой? Клипсылармен. Бізде енді қазір көбінесе патологқа кабель тастауды қолға алып жатырмыз. Өйткені стенада көп жағдайда су ретіледі, басқа зат ілген кезде кабельге түсіп қалып жатыр. Сол себептен бұл ең бірінші айтып кететін нәрсе, бұл кабельге ешқандай зиян тимейді бұл жерде. Бізде қызыл гофрамен мокрый зонаға кетіп жатыр кабельдеріміз, и кондерларды алып кетіп жатырмыз. Ал сарымен кетіп жатқан ол питающий кабельдеріміз. И ақта жаңағы бөлмеге таралып жатқан кабельдер. Жалпы телевизордың кабелі, интернеттің кабелі де кетіп жатыр да ақтың ішінде. Жақсы. Енді мына жерде мен қазір қарап тұрмын да, әрқайсысының өзі бір жолақпен кетіп жатыр ғой. И бізде бір-біреуден бүйтіп түсіп тұр, жаңағыдай люстраларымыздың включательдерге бөлек кетіп жатқандары, оның барлығын неден қарап жатырық біз, сонда бір көрсетіп жіберейікші. Дизайнерский проекті. Проектіде дизайнер толыққанды бізге берген бәрін, розеткілерді берген, орындарына метражмен, осы проектімен жұмысты алып кетіп жатырмыз біз. Жалпы бұны көрсетіп жатқанымыз бізде толық эскизный проект, архитектурно-строительный часть, смежный часть дегеннен бөлек біз ішкі дизайнды жасатып, расстановка мебели, сантехники деген сияқты каждый частьпен жұмыс істейтін мамандарымызға ыңғайлы болу үшін, шатаспас үшін біз жасаған жобадан ешқандай айнымас үшін осындай қосымша проводник береміз қолдарыңызға. Бұл жерде бізде толық дизайнерский часть деп айтылады. Жалпы Патологта біздің споттерларымыз,
трековый системаларымыз, люстраларымыз тұрған жердің бәрін осы бір листте қарастырылып өткен. Бізде цоколь бар, 1 бар, 2 бар деген сияқты, иә? Бізде мынау цоколь этаждың несі. Расстановку выключателей второй этажа. Бізде цокольный этаж мынау тұр, бірінші бетте тұр. Бұл жақта да біздің черновой вариант кабельдеріміздің бәрі тасталып біткен, орында тұр. Щитқа кабельдердің бәрі барған. Так, жақсы. Енді основной көп кісілерге қызық болатын, әсіресе әйел кісілерге қызық болатын кухняға қатысты электриканы бір таныстырып кетейікші, не болып жатыр бұл жақта? Бізде бұл жақта көріп тұрғандарыңыздай проектіде берілген, духовка берілген. Бізде духовканың кабелі прямой щитовойға барған. Бұл жерге енді өзінде лайықты автоматын қойып орналастырамыз. Оны щитті келесі видеода көрсетеміз. Мынау рабочий столына берілген. Осы жерде жаңағы тефаль анау-мынаусын қоса беруге болады. Мына жерде бізде мынау газға берілген розеткамыз и посудомойка. Бұл жерде бізде посудомойка фильтр тұратын болса, біз бұл жерге ұзы автомат қоямыз. Влага болған екен, влага жаңағы Қауіпсіздік жағында қарастырып қауіпсіздік жағын бәрін қарастырып өтеміз. Әдемі. Автомат жинаған кезде толыққанды бәрін щиттің ішін бір түсіндіретін боламыз. Негізі мынау ертең алла қаласа алдағы уақытта ремонттары, барлық құрылыс жұмыстары біткен кезде де бір таныстырып өтеміз. Мына жерде жаңа мойка деп жатыр ғой. Бізде көбінесе әйел кісілер посудасын жуып жатқан кезде дуалға қарап тұрады. Ол дуалға қарап, ол жерде основной көп уақыт осы жерде өтейін деп тұр ғой. Сол себепті біз қазір дизайнның өзінде, проектінің өзінде осы жерге мына үлкен терезені беріп кеттік. Өйткені посудомойка тұрады, раковина тұрады. Раковина тұрған кезде терезе ашылады. Терезе ашылған кезде мынаған тие ме, тимей ме деген сияқты бәрін есептеп, открываниясы бөлек, қарап тұратын жағымызды бөлек деген сияқты дүниелердің бәрін ескергенбіз. Бұның барлығымен әр этап біткен сайын бөлек-бөлек таныстыратын боламыз. Біздің алдағы айтылған видеоларымызда да каждый этапты егер жақсылап көріп отыратын болсаңыздар, келесі видеодағы, мысалға жаңа Байкен айтып кетті ғой, біз мына частьті келесі видеода көрсетеміз деп. Соның барлығын бөлек-бөлек көріп танысаласыздар негізі. Біз арнайы басынан бастап, құрылыстың басынан бастап көрсетіп түсіріп атқанымыздың ең үлкен себебі осы құрылыс жасап атқан кісілерге бізден бір кішігірім болса да, подсказка болса, осы жерден бір қателік кетіп қалмаса деген сияқты мақсатымыз бар жалпы. Кухня болды. Бұл кухняның қосымша кладовка бөлмесі. Алдын айтып кеткендегідей, әйел кісілер өте жақсы көреді бұндай бөлмені. Бізде рабочий газ тұрады, жаңағыдай морозильник тұрады, стеллаждар тұрады деген сияқты әрқайсысының орнын біз уже электрикаға қатысты дүниелерін тастап кеттік, включателден бастап. Барлық нәрсесі орнында тұр. Жаңа екі жерден байқадым да, мынаны да бүйтіп айналып өткен жерін түсіндіріп қойыңызшы. Біздің айналып өткен себебіміз мына жерде рабочий зона, розетка берілген, бұл жерде 3 розетка тұрады. Ертең біз мына сылақ біткен екен, ол подразетникті орнатамыз. Сол кезде біз мынаны тиіп кетпес үшін тесіп қоя саламыз, сонда бізге зиян тимейді кабель. Шетін айналып өтті. И жаңағы айтып кеткен потолокпен жинап жатырмыз деп жатсыз ғой. Ол жердегі ең үлкен плюсы, мысалға біздегі включатель болсын, выключатель, розеткілер болсын, әрқайсысының тұсында ол бүйтіп линиясы бөлек кетпейді. Значит, ол тек тікелей потолокқа барады. Потолокқа барады. Ертең қосымша дизайннан бөлек алдағы уақытта бір заманның талабына сай ішкі дизайнды өзгерткімізге бір ремонт жасағымыз келеді деген сияқты дүниелер болатын болса, уже мынаған ориентировала беруге болады. Осы тікелей төбеде тұрды. Жалпы былай ғой, бізде чистовой жұмысқа кіреді ғой, мебель установка жасау деген. Сол кезде мебельщиктер келген жағдайда розеткеге қарайды. Уже розетка тұрма, турасында кабель жатыр. Тесікті 5 сантиметр ары, 5 сантиметр бері алып тесе берсе. Уже мебель установка кабельге зақым түспейді, бәріне ыңғайлы. Керемет. Так, цокольға кеттік онда. Цокольный этаж жай көрсетейік. Бізде қазір холға қатысты да көрсетіп жіберсек, бізде кровельный жұмыстар жүріп жатыр. Строфеяларымыз қойылды. Строфеяларға қатысты да ақпаратты қазір беретін боламыз. Огневой биозащиталар қалай жасалынды деген сияқты қандай процедуралар қарастырылды. Оны өздеріңіз жақсы танитын біздің Рүстем бауырымыз Рәкеңмен талқылаймыз оны. Так, мына жерде бізде цокольға қатысты түсіп бара жатқан бұраларымыз түсіп бара жатыр. Бұл жерде енді бір уровеньге түсе алмайтын болған екен, осы уровеньді алып, лестница сияқты алып кетті кабельдердің бәрін. Бұл жерде де бір особый қорқатын нәрсе жоқ. Мысалға бір бөлмеде залдың өзінде мысалға розетка ауыстыру керек болатын болса,
мысалға бізден кейін басқа электрик келетін болса, освещение қосылып тұрады, лампа жанып тұра береді, розетканың автоматы бөлек орналасқан. Розетканы өшіреді, жұмысын жасай береді жарықта. Толық үйдің жарығын өшірудің қажеті жоқ. Иә, толық өшірудің қажеті жоқ. Әр бөлме өз алдына автоматпен бөлек отыр. Керемет. Цокольный қабатымызда бізде уже электрикаға қатысты жұмыстар толық бітті. Бітті, черновой варианттары біткен. Уже сылақтары да бітті, уже орнынан шығып тұр. Енді бұл жерде бізде қазір потолокты кадрларды қосып көрсететін боламыз. Бұл жерде вентиляция бар, электрика бар, алдағы уақытта сантехниканы түсетін болады. Цокольный қабаттың тағы бір үлкен преимуществосы сіздің бірінші қабат, екінші қабаттағы орналасқан сантехникаға қатысты бүкіл каналдардың барлығы осы жерден жиналады да сырт жаққа шығады. И бұл әрдайым көзге көрініп тұрады. Мүмкіндігінше лофт стилде сақтап қаламыз біз бұл жерді. Төбеге ешқандай натяжной болмаса бір гипсокартоннан қосымша бір потолок жасамаймыз. Көз алдымызда тұрады барлығы. Барлығын бір краскамен краскілеуіміз мүмкін, однотонный қылып. И жаңағы айтып жатқан үлкен преимуществосы сіздердің канализационный системалардың да ертең алдағы уақытта бір су тамшылап, бір сондай бір оқиғалар болып жататын болса, уже көз алдыңызда тұрады. Бір қабатты үйлерде, екі қабатты үйлерде, цокольный қабатсыз үйлердің көбісінде жаңағындай полды ашып, қазып, бір қосымша проблемалар тудырып жатады. Сол себепті сіздер цокольный қабатты толық қолдансақ та, жартылай қолдансақ та, біз жобалау барысында сол жартылай қолданған бөліктердің үстіне орналастыруға тырысамыз. Жаңағындай біздің ванналар, санузелдер, кухня деген сияқты мокрый зоналардың барлығын, чтобы цокольный қабатқа жаңағы дүниелеріміз астында жиналған кезде көрініп тұру үшін. Бәке, ары қарай кеттік. Бізде енді бұл жақта потолок осылай қалатын болған екен, гофрамен тастадық. Бұл жерде бізде қойылатын трековый светильниктер и спотылар бәрінің кабельдерін орын-орнына шығарып кеттік. Сосын тағы бір айта кететін нәрсе, бізде коробка, распред коробка потолокта жиналады. Бұл гилзовайт етіледі. Гилзовайт етілген екен, ол вечный қалады, бұл жерде проблема болмайды. Оған қайтып оралмаймыз. Қайтып оралмайды. Керемет. Бұл дүниелердің бәрі қайға жиналып жатыр? Бұл дүниенің бәрі мына бөлмеде бізде щитовойымыз бар. Так, щитовойымыз қазір қараңғы. Бұл жаққа енді фонарик жағамыз. Фонарик жағайық. Щитовойымыз қараңғы. Электрик часть біткеннен кейін барып жарық болады. Так, мына жер әлі толық жиналып біткен жоқ. Толық жиналып біткен жоқ, жұмыстар жүріп жатыр. Қалай бар, солай көрсетіп тұрмыз қазір. Міне. Мына жақта түсіп жатқан кабельдеріміз. Алдағы уақытта осы жерге распред коробка қойылатын болады, Жалпы бізде осы жерге щитіміз жиналады. Ящик, үлкен ящик қоямыз. Видеоның келесі серияларында жақсылап жиналған бәрін, толыққанды автоматтарын, қай автомат, қай жақта, қандай қызмет атқарып жатыр, соның бәрін түсіндіріп, видео көрсететін боламыз. Бұл жерде серверіміз тұрады, біздің интернетіміз бәрі осы жерге келіп жиналады. Біз питаниясын алып келіп береміз, ары қарай тарата береміз. Оларды біз енді бір біткен кезде толықтырып біткен кезде, жалпы толықтырып кезде әдемі көрінеді, Алла қаласа. Бұл бөлме спальня ғой, спальняда кроваттың басына бізде дизайнер екі розетка берген баспасына. И каждый адамға өзіне ыңғайлы болу үшін браларды берген. Себебі жанында жатқан адамға мешать жасамайды, өзінің брасын жағып, жұмысын, телефонын көріп, жұмысын жасап отырады. Сондай нәрселер, и қарама-қарсы телевизор қойған, дизайн проектісі. Бұларды біз сразу дайындап кеттік, орын? Жақсы. Бізде клепсилар мен гофраның бәрін алып кетіп жатырмыз. Клепсилар ДКС-тің фирмасыныкы. Өзі арнайы неге арналған, газовый пистолетке арналған, сонымен атып, осылай гофрамен алып барып, әдемілеп коробкаға жалғап жатырмыз. Бізде потолокқа қойылып жатқан распред коробкамыз ДКС фирмасыныкы. IP55 влагозащищенный. Осыны потолокқа қатырып, осының ішінде коробкалар жинаймыз. Бұл жаңағыдай суға бәріне төзімді. Именно гофрамен жиналғанға осы ыңғайлы. Гофрамен жиналғанға осы арналған, осы ыңғайлы. Әдем. Енді жалпы электрикаға қатысты алдағы уақытта толықтыра береміз. Алып қосатын дүниелер әлі көп. Бұл бастамасы. Бұл бастамасы әлі қосатын нәрсе. Қызықтың бәрі алда. Рахмет. Щит жиналады. Қызықтың бәрі соң жағында болады. Қызықтың бәрі сол жақта. Чистовойда барлық нәрсе көрінеді. Жалпы құрылыс жүргізіп жатқан кезде, құрылыста 10 жыл болсын, 20 жыл болсын, бірінші рет жүргізіп жатқан адам болсын, осы электрикаға қатысты бәрі сұрақ болады негізі. Өйткені заман талабына сай жаңарып отыр. Жаңалықтар болып жатыр, подходтар өзгеріп жатыр.
жаңағыдай технологиясы өзгеріп жатыр деген сияқты. Осыған қатысты сұрақтар болатын болса комментарийға жазамыз. Сіздердің комментарийлеріңіздің барлығын оқимыз. Соған қатысты біз келесі серияларда сол сұрақтарға жауап беріп, именно сіздің ситуацияңыздағы болып жатқан дүниелерді осы объекттің басында түсіріп толықтыратын боламыз. Қазір біз цокольный қабаттамыз. Ракет, жалпы алдыңғы видеолардан не өзгешелік, қандай жұмыс жасалды, не жасалайын деп жатыр, подвалдан бастап әдейі жоғары қарай шығып бір таныстырып жіберсек. Бізде өзіміздің жасап жатқан, нөлден бастап жатқан жобамызда қазір цокольный қабатында тұрмыз. Цокольный қабатта бізде ең бірінші айтып өтетін болсақ, электричество, электромонтаж жұмыстары бірінші жүргізіп өттік. Яғни штукатурка, дуалдарды штукатурка, қабырғаларды штукатурка жасамай тұрып, өйткені бізде мына жерде көрсек болады, өзімізге керекті проводтар барлығын штукатурканың астында қалдырып кеттік. Проводтардың барлығын қабырғада қалдырғаннан кейін, оны өзіміздің маман бар, электрик, сол жұмыстарын бәрін жүргізді. Одан кейін біз штукатурканы бірінші маягын тастап алдық. Маякты, яғни лазермен қойып, полный қабырғаларға тастап, одан кейін подмаяк штукатурка жұмыстарын жүргіздік. Одан кейін айтатын болсақ, мына жерде көріп тұрсыздар, мына бір каналдар, вент каналдар жүріп өткен. Бұлар да өздерінің жұмыстарын бастап уже істеп жатыр. Мына жерде бір назар аударатын нәрсе, сыртқа шығаратын жаңағыдай вент каналдың біз отверстияларды 20 сантиметр плитаның уровенінен төменге алып істеп жатырмыз. Неге? Өйткені бізде алдыңғы видеоларда көрсеңіздер болады, мынау стеналарымыз, былайша айтқан кезде конструктивный часть, сол 20 сантиметрде біздің пояс авязки, яғни арматура каркасымыз өткен. Соны біз кесіп кетпеу үшін 20 сантиметр төмен алып, вентиляция істеп жатқан жігіттерге тапсырма бердік. Сол жерден, яғни тесіктер, өзімізге керекті тесіктерді кесу үшін. Цокольный қабат деген видеомызда көруге болады. Оны көруге болады. Сол жерде бізде қай жерде именно тасталған туралы ақпарат бар. Жаңағы айтылған біздің вент каналдың арнайы тесіктеріміз тұр ғой, 20 сантиметр түсіріп тесік деген. Бізде ол жалпы тура осылай қарап тұрған болсақ, бізде үй участоктың төріне орналасатын болса, участоктың төріне және солға таман жобаланған. Бізде ашық тұратын оң жақ бетімен алдыңғы көзге көрінетін фасадта біздің вентиляцияға қатысты жалпы оборудованиелерді біз сол көрінбейтін бетке жасыру мақсатында осылай жасадық. Бізде мынау беттерден ешқандай ондай қосымша тесіктер шықпайды. Өйткені оборудованияның бәрі бізде артында немесе сол жақ бетінде орналасқан, заборға жақын бет орналасқан жағында. Көзге қатты көрінбеу үшін фасадты бұзбас үшін. Цокольный қабатымыз мынау біздегі технический бөлме ретінде, кладовка ретінде, өйткені бізде осыдан сыртқа қарай шығатын қосымша выход бар. Бұл жерде бізде мына жерден негізі перегородка бөліну керек. Ол перегородканы біз алдағы уақытта мынау бөлмеге орнатылатын біздің практика ретінде қолданып тұрған стиралкамыз, оны сыртқа шығаратын общий канализацияға қосатын насосымыздың орналасуы мүмкін, бойлер қойып қалуы мүмкін. Бойлер қойған жағдайда қосымша выгребной ямамыз болады, жаңа қауіпсіздікті алдын алу мақсатында. Соған байланысты біздегі қанша площадь керек болады, сол анықталғаннан кейін бар флагостойкий гипсокартонмен бөліп жібереміз. Қосымша бөліп жібереміз. Бізде тағы бір назар аударатын нәрсе, бұл жерде сыртта мынау көріп тұрсыздар, сыртқа шығатын біз лестницамызды, одан кейін подпорный стенамызды құйып дайындап қойдық. Бұл жерде лестницаның шагын және биіктігін біз арғы ортадағы бөлменің терезесіне жетпейтіндей қылып сол есеппен шығардық. Және де брусчатканың отметкісін, ең бірінші лестницаны примерно бір 10-12 сантиметрге биіктеу қылып алып кеттік. Ертең жаңбырдың суы ішке қарай ұрмау үшін лестницадан. Және штукатурка қатысты жаңа толықтырып өте салайық. Штукатурлардың барлығын, жаңа подмаяк деп айттық қой. Подмаяк жұмыстары біткеннен кейін обязательно әр бөлмені 30 сантиметр сайын біз правиланы қойып тексеріп шықтым. Өзім 2,5 метрлік правиланы алып. Одан кейін углдардың барлығы лазермен тексерілді. Оның барлығы не үшін қазір тексеріп жатырмыз черновой этапта. Ертең отделка жасаған кезде оның барлығы біздің алдымыздан шығады. Сол үшін де ол нәрселердің алдын алу үшін біз қазір тексеріп, осы моментте істеп кететін болсақ, яғни чистовой жұмыстарды істеген кезде, таза әрлеу жұмыстарды істеген кезде бізге кедергі келтірмейді, және де алдағы уақытта чистовой этаптағы қосымша шығындарды азайту мақсатында болады. Әдемі, керемет. Мына жерде біз жаңында айтып өттік қой, 20 сантиметр төмен түстік деп. Мынау бізде бетон, несущий конструкция. Мынау бетон, қарасаңыздар болады. 20 сантиметр мына жерден төмен түсірдік. И және мына бұрыштағы
жеріміз, каналды игілі. 20 сантиметр төменге сүріп істеп кеттік. Арматураны кесіп кеттік. Бұл мына жақтан шығып, бізде мына беттен шығып, мына ригельден кейін, тура осы ригельмен арасымен өтіп, мына жақтағы контур одықамызға келіп жатыр, иә. Мына жерде уже стена потолокқа былай жатқан кезде тағап істеп кеттік, өйткені бұл жерде ешқандай бізде конструкция жоқ. Мынау перегородка болғаннан кейін кірпішті сындырып жарты кірпіштегі перегородкамызды тесіп өтіп кеттік ары қарай. кеттік. Жақсы, онда цоколь бітетін болса, дәл қазіргі этаптағы ақпарат қазірше жеткілікті деп ойлаймын. Алдағы уақытта толықтырамыз. Бірге кеттік па? Кеттік. Бірден екінші қабатқа көтерілдік. Екінші қабат деген аты болмаса, ол бізде как мансард есебінде, мансард есебінде кровлямыздың формасы басқасына байланысты. Так, дәл қазір бізде стропилалар қойылып тұр. Осыған қатысты. Неге стропиланың түсі басқаша? Неге қосымша бір рейкілер қағылған? Соны мына беттен өтіп Мәлімет беріп кетейік. Бірінші стропиланың түсіне байланысты біз огнебиозащитамен обработка жасадық. Стропилаларды мына жерде көріп отқан рейкілердің барлығын. Ол не үшін керек? Өзі аты айтып тұрғандай. Біріншіден отқа төзімділікті арттырады. Ол былайша айтқан кезде қосымша қорғаныс қабаты. Отқа жанбайды деген сөз емес. Бірден лап етіп оттың шығуын алдын алады. Алдын алады. Одан кейін рейкілерді дәл солай біз өзімізге керекті 6 метрлік яма дайындап алдық. Сол ямаға құйып, қазір видеода да көретін боласыздар. Сол жерге биозащитамызды құйып, соған мына стропилалардың бәрін батырып алдық рейкасымен бірге. Бұл жерде тағы бір көрсететін нәрсе, мына жерге де біз стропиланы мауырлат есебінде қатырып кеттік. Бұл жерлерді мынау 15-тік анкерлермен біз өзіміздің құйылған бетонымызға мықтылап қатырдық. Және мынау стропиланы осы мауырлаттың ағашына қатыратын боламыз. Бұған қосымша біз мына жерде арнайы уголоктарымыз бар. Осы уголоктарды мына жерге былай арнайы қатыратын боламыз қосымша. Бұл мына шегеден бөлек тағы да қосымша мынау стропилаларды ұстап тұру үшін. Бұны біз бірақ шегемен емес, шуруппен отырғызатын боламыз, мықты болу үшін. Бізде қосымша кладовка ретіндегі бөлме болады алдағы уақыттағы. Өйткені бізде холдың үсті второй свет ашық, залдың үсті қыздар бөлмесінің гардеробы, санузелі және арғы бос қалған чердачный помещениеміздің орны қосымша кладовка қылып қолдану мақсатында жобаланған. Так, стропиламызды қалың қылып көрсетіп тұрған екі шеттегі рейкаға қатысты ақпарат. Рейкаға қатысты мына жерде көрсетіп айта берейік. Рейка, біз 5-ке-5 рейканы мына жерге қатырып кеттік қосымша. Стропиланың бірінші арақашықтығынан келетін болсақ, біз 58 сантиметр қалдырып кеттік бұны. Бұл не үшін тасталды? Бізде бұл жерде мемплита болады. 3 слой пятерка мемплитадан плотностын ақылдасып жатырмыз қазір. Либо 100 болады, либо 125 тік плотностағы, тығыздықтағы мемплитаны қоятын боламыз. Оның ені 60 сантиметр. Ол мына екі стропиланың арасына тығыз отыру үшін біз 58 сантиметр қылып қалдырдық. Және де мына рейкілер бізде біріншіден мемплитаны ұстап тұру үшін, екіншіден мына стропиламызға қосымша бір жесткость беру үшін істеліп кеткен. Қосымша беріктік береді. Қосымша беріктік береді. Және де бұл рейкілердің арасына біз перпендикулярны тағы да рейкілерді қатыратын боламыз. Ол да біздің жаңағыдай тасталып жатқан мемплиталарымыз ортасы иіліп кетпеу үшін қосымша қызмет атқарады. Ол общий конструкцияға да әсер етеді. Өйткені бізде қазір шағы ұзын болып тұр ғой, екі жақтың, оған да әсер етеді. Бұдан кейін мына жердегі пирогты бір қосымша айтып өтсек болады. Алдағы уақытта видеоларда ол жайында тағы қосатын боламыз. Бұл жерде бізде бірінші параизоляционный пленка тасталады. Одан кейін жаңа айттық қой, қалыңдығы 5 сантиметрден 3 слой мемплита қойылады. Өз тығыздығын тағы анықтап айтамыз. Одан кейін антиконденсатный специальный рейкілер болады. Рейка болғанда осындай рейка мынау стропиланың үстіне тағы бір қатырып шығамыз. Одан кейін барып жаңағыдай гидроизоляционный өзіміздің мембранамыз болады. Оны тастаймыз. Одан кейін барып бізге керекті жабынды, яғни черепица, профнастилді жабатын боламыз. Жаңағы екі рет айтылған талшынасына байланысты анықтап жатырмыз деген. Ол заказчиктің материалдық жағдайына байланысты ақылдасып жатылған дүниелер. Мүмкіндігі барынша плотностьті көбірек көбірегін қойған дұрыс. Өйткені бұл жерде бізде уже как мансардный ретінде ертең күннің ыстығы бар, суы бар деген сияқты бұл маңызды этаптардың бірі. Одан кейін біз андай ұзақ мерзімді егер ойлайтын болсақ, ол нәрсе мысалға плотностьті егер жоғары болған сайын, мысалға жаңағыдай қойып жатқан мемплитамыз, яғни
қазір ол кішкене бір қосымша шығынды шығаруы мүмкін, бірақ алдағы уақытта ол бірнеше 5 жылдықта 10 жылдықта өзін ақтап тастауы мүмкін. Неге? Өйткені жаздың күні біз кондиционированияға, яғни электричествоға аз ақша төлеуіміз мүмкін, және де қыстың күні біздің керекті жаңағы жылыту жүйесіне аз қаражат жұмсауымыз мүмкін. Соның есебінен біз мынаған тастаған дүниені яғни ақтап алуымыз мүмкін. Жалпы негізі құрылыстың кезінде осындай моменттер көп болады. Материалдан экономдамай кейде болады сондай этаптар. Алдағы уақыттағы на перспективу болашаққа көз жүгіртетін болсақ, ол кезде ол бізге қосымша как не только үйге материал инвестиция сияқты болып тұр ғой, сонда дұрыс па? Қосымша біздегі алдағы шығындарды азайту мақсатында. Рәке, хозблокқа қатысты дәл қазіргі жұмыстар тағы бір неғып өтейікші? Нақтылап өтейік. Айтып. Біз алдың видеоларда айтып өткенбіз. Цокольный этажға, фундаментке және колонна, ригельге қолданған опалубктеріміздің барлығын хозблокқа қолдандық. Бұл жерде көріп тұрсыздар, балка бар, стропила бар. Біз қосымша болған тек рейкілерді алдық. Черный полға тастаған рейкілер. Оған 12-2 жарымды, арашын 3 сантиметр, 3,5 сантиметрден тастап кеттік. Өйткені бізде хозблоктың утеплениесі және де мына бөліктің үйдің былайша айтқан кезде мына жерде односкатный болады ғой. Бір қабаттан тоқтаған бөлік. Бір қабатта тоқтаған бөліктің утеплениесі пенобетон болатын болады. Осы екі жерге біз пенобетон құямыз. Сол үшін мынаны 3 сантиметр қалдырып кеттік. Бұған арнайы ертең пароизоляционный мембрана төсейтін болады. Содан кейін біз пенобетонды құйдырамыз. Және де мына рейкілерді қарап отырсаңыздар, біз араларын ашып істеп кеттік 80 сантиметрден. Оның арасына бізде тағы бір рейкі түседі. Бұл ертең пенобетон құйған кезде балалар емін-еркін жүру үшін істелген дүние. Ыңғайлылық үшін. Одан кейін артты қарасаңыздар, шлакоблокпен өрдік. Ол алдың видеоларда қателеспесем бар. Бізде көршінің қоспа стройкасы көтерілген. Яғни алдағы уақытта көрші егер ол өзінің құрылысын бұзған жағдайда да бізде ол жағымыз уже жабық болып дайын тұратын болады. Қосымша жұмыстар жасалмайды. Қосымша жұмыстар жасалмайды. Одан кейін мынау қарап тұрсаңыздар, ақ ПВХ трубалар тастап кеттік. Бұл бізде қоспа стройкада былайша айтқан кезде естественный вентиляция болады, яғни іштегі ауа сыртқа айналып тұру үшін. Және де ол ауа бізде крышаның ішінде өзі айналамайды. Сол үшін біз мынау циркуляцияға қоспа стройканың екі жағынан не тастап кеттік, жаңағыдегі өзімізге керекті окошко қалдырып кеттік оң жақтан және сол жақтан. Парапеттен. Ол ертең ауа былайша айтқан кезде сквозной ненің астынан өте болды. Ол қыстың уақытында конденсат пайда болуынан да алдын алады. Яғни зданияның іші бір температура, крыша сыртқының температурасымен бірдей болғаннан кейін ол жерде конденсат болмайды. Қосымша сетка қойып кетеміз ертең. Қосымша құсқа жаңағы кірмеу үшін сетка қойып кететін. Нұрекең, жаңағыдай біздің қолданып отқан биозащитамыз. Біреу канистрада, біреу баклашкада көріп тұрсыз. Бұл жердегі екеуінің разницасы мынау российский производитель. Мынау кішкене фирмаларды болмағаннан кейін біз өзіміздің Шымкентте шығып отқан местный производительдің биозащитасын алып қолданып жатырмыз. Отандық өнімді қолдап жатырмыз. Отандық өнімді қолдап жатырмыз. Мына жерде жаңағы жоғарыда айттық қой, біз ваннаға салып істеп жатырмыз деп. Мынау стропиладан өзімізге кішігірім ванна істеп, ішіне пленка тастадық. Соған бір құйғанда бір 20-30 литрін құйып алып, осыған уже ағаштарды полный до конца батып отырамыз. Видеоға да түсіріп көрсетсек болады. Жақсы, әдемі. Бұл жалпы алдын бұндай дүниелер жасалмас бұрын әкелеріміз деп айтайық, ол кісілер акпен істейтін болған. Ол акпен жаңа құрт құмырсқаны алдын алу мақсатында, құрттау деген сияқты дүниелер. Бұда қосымша преимущество бар, көбірек.